Астанада ас қорыту жолын зақымдайтын ішек инфекциясының тіркелуі жиілеген. Бұл туралы инфекциялардың алдын алу жөніндегі ұлттық конференцияда денсаулық сақтау вице-министрі Айжан Есмағамбетов айтты. Шара екі күнге жалғасса, оған еліміздің барлық өңірінен 200 медицина маманы қатысты. Жіті ішек инфекцияларының өсуін біз байқалып отырмыз. Және аса қауіпті инфекцияларын бақалап отырмыз. Антибиотиктерді қолда пайдалану, ол дезинфекциялық стерилизациялық режимін сақтау, ол мамандарды оқыту, және инфрақұрылым, медициналық құрылымдармен жабдықтау, осы бәрі шаралар медициналық ұйымдарда пайда болатын инфекциялардың алдын алу шаралары.